Жудық, шықтық үйге. Ұлы даланың әкесін әлі көрген жоқпыз. Мен туам деп кеткеннен жуған ғой. Ойбой, біз туамыз, олар жуады ғой, болды ғой. Мен туып келдім ба, жуып келдім ба, ешкім шатағы жоқ. Бүткіл достарын әкелген ғой есік алға. Шық дейді маған, далаға шық. Тумасаң, одан ары шық, шай бер деп отыр ғой мына жерде. Жатыр, ет тасып қойып, терезеге қарап тұрмын. Ма, бұлардың шатағы жоқшы уже. Енем елдің бәрін шақырған ғой үйге. Мына келін кеше туып кеп отыр ау, қырқынан шықсын деген әңгіме жоқ. Семіз қойды сойдық қой. Жо, больницада Айгүл болған ғой аты, үйге келгенше Майгүл болды. Енді мынаның тағы бір жолдасы келіп отыр, Сайгүл деп қоямын деп отыр атын. Жо, больницаға да бауыр басып қаппыз. Мына үйден жатырқап жатырмын біртүрлі болып, сол жаққа қарай кеткім келіп отыр шы. Бала жатыр ызынан түсіп ұйықтап. Жан жағым бәрінен суық гуілдеп тұр ғой. Мынау жылай береді ше, жылай береді, уже нервім ұстап жатыр. Анандай тамақ беремін ғой деймін. Құдалық қашан деп отырсыңдар? Үйде балалар бар ғой, тастап кете беремін ғой.